танцевать рухсат Эдинзеру. Дамы и господа, разрешите представить бойцов. Боец в синем углу октагона. Ему 21 год. Его вес 57 килограмм 100 грамм. Его рост 175 сантиметров. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражения. Представляет город Ош, Кыргызстан. Встречаем Сайма Элджиаролу. Соперник, боец в красном углу октагона, ему 25 лет, его вес 57 килограмм и 100 грамм, его рост 165 сантиметров, профессиональный рекорд 3 победы, 1 поражение, Зайсан, Казахстан, Харсанайзар, Булат Заманбеков! Булат Заманбеков пен Саймак Ельдиярулы аясындағы арасындағы жекпе-жек. Енді Жасұлан мырза, бұған дейін біз Булат Заманбековтың жаңа соңғы айқасында сәтсіздікке ұшырағандығын атап өттік. Енді осы жеңілісінің орнын бүгін жеңіспен толтыра алады ма? Бірден Заманбеков шабуыл жасап, алға ұмтылыс жасаған еді, Ильдиярұлы тосқауыл қойып үлгерді. Енді Болат үшін бұл жекпе-жек қазір барынша жауап екендігін ол сезеді. Сондықтан енді менімен бірге бүгін комментаторлық қызмет атқарып отырған Ғалым Жасланов есімді немізге белгілі спортшы. Енді Ғалым мырза, сұрақ, бұл Болат үшін осы бір жеңілістен кейінгі жекпе-жекке шығу қаншалықты ауыр болады екен әр спортшы үшін? Енді қандай бір кез келген спортшы болсын жеңілген қаламайды, бірақ бұл спорт оған дұрыс түсіністікпен қарау керек. Бірде жеңіс болады, бірде жеңіліс болады. Мінекі енді орындар ауысты қазір. Болаттың ендігі әрекетін көреміз. Намысты қолдан бермейтін өзіміздің батыр азаматтардың бірі, көштің алдында жүрген. Алла қаласа бүгінде халқына, еліне өзінің бар өнерін паш етеді деген үміттеміз. Заманбеков үшін бұл жекпе-жекке беттеп келе жатқан сәттеген жанкүйерлердің қиқулаған қолдауын естіген боларсыздар. Сондықтан Болат өзіне артылған жүктің ауыр екендігін сезеді. Және осыған дейінгі сәтсіздігінің орнын бүгін жеңіспен толтырып жанкүйерін қуантуға тырысады. Ильдиярұлы қарсыласа артқа шейін шектей бір сәтте шабуыл жасады. Қауіпті қазір тамаша бір соққы алмасу тізеңізге басты болат. Ильдиярұлы да қарап қалып жатқан жоқ. Қарсыласын шалып құлатқысы келген еді Заманбеков, бірақ Ильдиярұлы қазір осы бір басым позицияға ел кетуде. Жаман емес. Жекпе-жектің бірінші раунд бірден нағыз бір экшенға толы айқас мәнерінде басталды. Жанкүйер жұрттың осы айызын қандырып шындығында құмарын тарқататын жекпе-жек болып жатыр деп толық айта аламыз. Өйткені айқастың қарқыны дегенмен жылдан болмаса да қазір көбінесе позициялық шабуылдар, екі жауынгерде өзінің күш қуатын әр раундқа тең үлестіріп, әрбір минутқа, әрбір секундта тиімді пайдалануға тырысады. Ильдиярұлы толқанды маунтқа шығып кеткісі келеді. Қазір енді қарсыласын қапталдан бақылауға алды Болат Заманбековке.
Остыста қалайда сытылып шығып кету керек. Дзенус еске қосты. Қырғыз жауынгері. Жаман емес, е! Болат Заманбеков шеберлігін паш етті. Мақта. Қолына ауыртылады үшін жасауда. Болат сал енді болып түсті. Е, қолына ауырту тәсілін пайдаланып көрді қарсыласының. Бірақ Елдиярұлды оңай шағылатын жаңғақ емес. Қырғыз спортшыда жан кешті екен. Аянып қалып жатқан жоқ. Е, шындығында екі жауынгердің тарапынан да жан кешілік байқалады. Сөзсіз әр жасалған соққы, әрбір бағытталған шабуыл. Заманбеков шындығында қазір барынша сауатты қимылдауда. Артық бір қателікке бой алдырып қойған жоқ. Оның жанда тиісінше Елдиярұлы сәлде болса асығыстық танытатындай кейбір сәтте. Өте жақсы, бірінші раунд аяқталды. Ал енді басымдық кімнің жағында? Бұл сұрақтың жауабын төрешілер өз қағазына тіркеген ұпай сандармен анықтайды қазір. Бейне қайталау сәті. Болаттың алғаш жасаған соққысы қырғыз жауынгерінің оны көрді және аяғынан шап беріп лезде ұстап алып әрі қарай айқас партерге ауысқан еді. Қырғыз жауынгері партерде өзін батылырақ сезінетін тәрізді. Ал енді тік тұрып шабуылдау сәтінде бола Заманбековтың басымдығын сөзсіз атап өтуіміз керек. Бұл раундқа қандай баға бере аламыз? Енді Серік мырза, бұл раунд өзіңіз көріп отқандай мен теңдей баға беруші едім. Біздің екеуі де жақсы өнер көрсетуде, сонау қырғыз елінен ат терлетіп келген жауынгерде намысты қолдан бермейін деп жанталасуда. Екінші раундтың нәтижесін күтейік, Серік мырза. Иә, сөзсіз біз екінші раунд барысында бұл айқастың осы 3 минуттық, шынында осы 5 минуттық уақыттың еншісінде жеңімпазды бәлкім анықтап қалармыз. Жақса, қырғыз жауынгері аяқ қолының ұзындығын сәтті пайдаланды қазір. Иә, мына соққы шындығында көз жас қалды бұдан Елдиярұлы. Өйткені бір сәтке төрешінің айтқан ескертуіне бет бұрыс жасаған еді. Және Болат Заманбековтың осы бір жұмсаған жұдырығын байқамай қалды. Әрине, Болат та әдейі жасаған жоқ, өйткені айқас ол сәтте тоқтатылмаған еді. Яғни сегіз бұрышқа шыққан жауынгердің әркез құлағы түрулі жүру қажет. Бұл ең біріншіден секунданттарын, одан кейін айқастағы төрешінің айтқан қайбір ескертулері болсын есту үшін. Сақтыру керек та, сақтыру керек. Сақтықта қорлық жоқ. Егер түрші айтасты бір үзіліс жасау арқылы тоқтатқысы келсе, онда міндетті түрде жақындайтын еді. Қазір Заманбековтың орындауындағы сәтті әдіс. Я на Сашинда Болаттын төпелей жаудырған соққылары Елдиярұлын қысылтайын қалды. Бұл қыспақтан қырғыз жауынгер қалай шығып кете алады екен? Шынтағымен жауап қатып көрді. Болат та шынтағын іске қосты. Дәлде бұру тұрғысынан Болат Заманбеков әзірге сөзсіз бір бас жоғары. Қарсыласынан
Осы жерде шынтақпан ұрса. Я секундантарының да айтып жатқандығын естіп отырмыз. Болатқа. Енді мына позиция бұл. Осы бір ұрымтал тұста. Болат Заманбеков. Айқасты уақыттан бұрын аяқтай алар ма? Аяқтауға әбден мүмкіндігі бар. Мінекей. Мінекей. Қылқындыру әдісін жүзеге асырып көруге тырысады Болат Заманбеков. Қырғыз жауынгер әзірге берілетін емес. Және жекпе-жек аяқталды. Ей Азамат. Өте тамаша Болат Заманбеков. Осылайша өзінің соңғы айқасындағы сәтсіздігінен кейін жарқын жеңіске қол жеткізді. Қырғызстандық файтер берілуге мәжбүр болды. Екінші раундта. Қазір енді бейне қайталау сәтінде тағы бір тамашалап өтсек. Осы бір шешуші үзіліс. Шешуші бір эпизодты. Ешбір шара қалдырған жоқ. Болат Заманбеков қарсыласына. Осылайша Таймық Элдиярұлы кәсіпқой деңгейдегі өзінің үшінші жекпе-жегінде ең алғашқы сәтсіздігіне ұшырады. Господа, рефери остановил поединок на 2 минуте 52 секунде второго раунда. Удушающим приемом победу одержал Булат Заманбеков!